Тәуелсіздік алғаннан бері ел экономикасына 417 миллиард доллар шетелдік инвестиция құйылды. Алдағы 5 жылдың ішінде Қазақстанға тағы 400 миллиард доллардан астам инвестиция тарту жоспарланып отыр. Бұл ел экономикасын әр тараптандырып, оның бәсекеге қабілеттілігін арттыруға орасан мүмкіндік. Астанада өтіп жатқан Қазақстанның ғаламдық инвестициялық форумында елге шетелдік қаражатты тартудың тың жолдары мен инвесторлар үшін қолайлы жағдай жасау мәселелері кеңінен талқыланды. Айтулы жиынға қатысушылармен арнамыздың тілшісі сұхбаттасып көрді. Бақыт Топтаева қазір тікелей эфирге қосылуға әзір екен. Қайырлы күн, Бақыт. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Азамат. Я көшпелі студиямыздағы сұхбаттардың сериясын жалғастырамыз. Қазір менің қасымда Шнайдер электрик компаниясының бас директоры Эдгар Бушахин Мырза. Мистер Бушахин, thank you so much for joining us. Бушахин Мырза, келгеніңізге рахмет. Мен бірінші сұрағым, өз жағынан қандай да бір инсайттарыңызды айтсаңыз, Шнайдер компаниясының бас директоры ретінде рахмет, шақырғаныңыз үшін рахмет. Шнайдер электрик компаниясы Қазақстанда көптеген жыл бойы жұмыс жасап жатыр. Операциялық жағынан Қазақстанда осы Қазақстанда көптеген компаниялармен қарым-қатынас орнатудамыз. Әртүрлі партнерлар бар. Бүгінгі форумда, осы Invest Forum аясында біз арнайы энергетика секторындағы келісімге қол қойдық. Қазинвест компания арқылы сіздердің инвестициялық жүйелерінде цифровизация жағынан, цифровизация туралы не айтасыз? Цифровизация ол өте маңызды нәрсе, өйткені осы тұрақтылыққа аппаратын маңызды элементтерінің бірі ол цифровизация. Электр энергиясы, осы цифровизация мен электр энергиясын қоса отырып, біз тұрақтылыққа қол жеткіземіз. Бізде көптеген проекттер бар, диджитал цифровизация жағынан да, энергетика жағынан көптеген инвестиция тарту арқылы көптеген цифровизациялық жақтарын біз тұрақтылыққа тартамыз. Трансформация жолында сіз жаңартылатын энергия туралы не айтасыз? Жаңартылатын энергия ол жаңарту энергетиканың деңгейі көтеріліп жатыр. Осыған байланысты арнайы Total Energy компания деген бар. Қазақстандағы осы жаңарту энергиясының деңгейі өсуде. Мүмкіндіктер жағынан не айтасыз? Яғни осы тұрақтылық, экономикалық даму жолындағы тек қана Қазақстанда ғана емес, Орталық Азия регионында қандай мүмкіндіктер бар? Өте көп мүмкіндік бар бүкіл Орталық Азия регионында. Және де осы бүгінгі өтіп жатқан инвестициялық форум аясында біз әртүрлі компаниялармен кездесіп, әртүрлі келісім шарттарды қарастырып, әртүрлі келісім шарттарға қол қойып,
осы форумға қатысып жатырмыз. Бізде Бушахин Мырза, рахмет. Жауап бергеніңіз үшін рахмет. Мен еске сала кетейін, бүгін көшпелі студиямыздың кезекті қонағы болған Эдгар Бушахин, Шнайдер электр компаниясының директоры. Ал мен сіздермен қоштасып қояйын, келесі эфирде кездескенше.